Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін Қазақстан тарих пәнінен жаңа бөлімге тоқталамыз. Қазақстан тоталитарлық жүйенің нығаю кезінде. Ал сабақтың тақырыбы Қазақстандағы 1920-1930 жылдардағы индустрияландыру. Дәптерімізді ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып аламыз. Зерттеу сұрағы Қазақстандағы индустрияландыру саясатының қарама қайшылығы неде? Ал сабақтың мақсаты Қазақстанға индустрияландыру қаншалықты қажет болған түсіну. Индустрияландыру қалай жүргізген, оның қиындықтарын білу. Индустрияландыру барысы мен жетістіктерін талдау. Қазақстандағы индустрияландырудың кемшіліктерін саралау. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Көшпелі, жартылай көшпелі, отырықшы шаруашылық түрлерімен таныстыңыздар. 20 ғасырдың 20 жылдарындағы жаңа экономикалық саясаттың ерекшеліктері туралы мәлімет алдыңыздар. Экономикалық саясаттың ерекшеліктері туралы мәлімет алдыңыздар. Оқушылар ең алдымен білімі сайтын пайдаланып, Қазақстандағы 1920-1930 жылдардағы индустрияландыруға байланысты бейнематериалдар көретін боласыздар. Индустрияландыру жайлы не білесің? Индустрияландырудың ең атақты құрылысы қалай аталады? Осы құрылысқа кімдер қатысты? Сұрақтарға жауап берейік. Индустрияландыру жайлы не білесің? Индустрияландырудың ең атақты құрылысы қалай аталады? Түркістан-Сібір темір жолы Қазақстандағы индустрияландыру жылдары салынған маңызды құрылыстың бірі. Бұл жоба бойынша 1445 шақырым болатын темір жолын Луговая бекеті мен Семей қаласының аралығында тарту жоспарланды. Темір жол құрылысының жұмыстары 1927 жылы көктемде солтүстікте Семей жақтан, күзде оңтүстікте Луговой станциясынан басталды. Қазақ даласында қайнаған жұмыс жүріп, мидай далада темір жол жұмыстары қарқынды жүргізілді. Темір жолдар тау жоталары мен жартастарды қопара отырып, өзендер мен сай салалар арқылы салынды. Жолдағы кедергілердің бәрі жойылды. 1928 жылы Ертістің тар сағасында 11 күн ішінде 300 метрлік уақытша көпір, кейін 600 метр болатын тұрақты көпір салынды. Түрксібтің құрылысына 200 миллион сом қаржы жұмсалды. Онда 100 мың адам қажырлы еңбек етті. 10 мыңдай қазақ жұмысшысы, темір жолшы, құрылысшы, техник, жол ісінің шебері сияқты мамандықтарды меңгерді. Жұмысшылар қыста үскірік аязға, жазда аптап ыстыққа қарамастан жан қиярлықпен жұмыс істеді. Жұмысшылардың осындай қажырлы еңбегінің арқасында Түрксіб темір жол құрылысы жоспарланған 5 жылдың орнына 3 жылда салынып бітті. Мәселен, Түрксіб аймағына кіретін жетісу жолы 7 айда салынып бітті. Түрксібті салу кезінде күніне 1500 метр темір жол төселінді. 1930 жылы 28 сәуірде темір жолдың солтүстік және оңтүстік тармақтары Айнабұлақ станциясында түйісіп, уақытша іске қосылып, 1931 жылы қаңтарда тұрақты пайдалануға берілді. Түркістан-Сібір магистралі Сібір, Орта Азия және Қазақстанның оңтүстігін қосып, оған таяу жатқан аудандардың экономикалық дамуына ықпал етті. Кеңес одағының мақтаға тәуелділігін жоюға әсерін тигізді. Бұл темір жол жұмысшыларының 1 мамыр бірлік ынтымақтастық күніне арналған сыйлығы болды. Осы құрылысқа кімдер қатысты? Түрксіб құрылысының қарқынды әрі сапалы жүруіне басшылық етушілердің арасында РКФСР халық комиссарлары кеңесі төрағасының орынбасары Тұрар Рысқұлов болды. Сонымен қатар РКФСР халық комиссарлары кеңесі жанынан құрылған Түрксіб құрылысына жәрдемдесу комитеті көп еңбек сіңірді. Құрылыс жұмысына жол қатынасының көрнекті инженерлермен бірге Алаштың ірі қоғам және мемлекет қайраткері, Қазақтан шыққан тұңғыш темір жол инженері Мұхамеджан Тынышбаев та шақырылды. Тұрар Рысқұлов пен Мұхамеджан Тынышбаев қазақтарды құрылыс және темір жол жұмысшылары қатарына тарту және жергілікті тұрғындарды да жұмысқа алу жағын қарастырды. Мұхамеджан Тынышбаевтың ұсынысымен басқа қалаларда оқып жатқан қазақ жастарын жұмысқа тартты. Олар жұмыс істеумен қатар іс тәжірибеден де өтті. Түрксіб құрылыстарында 100-ден астам студент жұмыс істеді.
Қазақстандағы индустрияландырудың қарама-қайшылығы туралы не білесің? Қандай дәлелдер келтіре аласың? Жауап іздейік. Қазақстандағы индустрияландыру КСРО халық шаруашылығын дамытудың бірінші 5 жылдығымен, яғни 1928-1932 жылдарға тұстас келді, және қиын жағдайда өтті. Қазақстандағы индустрияландыру бағыты әміршіл әкімшіл басқару әдістермен жүргізіліп, орталықтың әмірімен іске асты. Қазақстанда ірі өнеркәсіп құрылыстарын қарқынды жүргізу жұмыс күшінің жетіспеуіне алып келді. Құрылыс нысандарын жұмыс күшімен қамтамасыз ету үшін және қаражатты үнемдеу мақсатында Ресей елдің батыс аудандарынан жұмысшыларды жұмысқа тартты. 1931-1940 жылдары республикаға 559 мың жұмысшы келді. Социалистік индустрияландырудың тағы бір көрінісі Ішкі істер халық комиссариаты біріккен мемлекеттік саяси басқарма лагерлерін құру болды. Мысалы, 1931 жылы КСРО-ның барлық аудандарынан саяси айыптаулар мен жер аударылғандар үшін Қарағанды лагері салынды. Лагердің мақсаты социализм құрудың, индустрияландырудың сталиндік бағдарламасын жүзеге асыру үшін тұтқындардың тегін еңбегін жаппай пайдалану еді. Қуғынға ұшырап жер аударылғандарды орталық Қазақстан өндірісін көтеруге пайдаланды. Индустрияландыру жылдары еңбек өнімділігі жоғары қарқынмен дамыды. Қазақстан өнеркәсібі, көлік жүйесі, ауыл шаруашылығы алдыңғы қатарлы техникамен жабдықталды. Қысқа мерзім ішінде біршама табыстарға қол жеткізілді. Негізінен шикізат көздері қарқынды игерілді. Бірақ елдегі зауыттар мен фабрикалар дайын өнім шығармады. Өнеркәсіптің өндіруші салалары және химия өнеркәсібінің тек дәстүрлі салалары ғана басымдылықпен дамытылды. Энергетика, құрылыс материалдары өнеркәсібі артта қалды. Қазақстан тек шикізат дайындаушы база болып қала берді. Мысалы, мұнай Ембіде өндірілсе, оны өңдейтін кәсіпорын Орск қаласында салынды. Шымкенттің қорғасыны, Алтайдың түсті металдары, мұнай, көмір, фосфорит Қазақстаннан тыс жерлерге тасып әкетілді. Темір жол тасымалы осының есебінен 1913 жылғы деңгейге қарағанда 21 есе өсті. Индустрияландыру жылдарында Қазақстанға жұмысшы кадрлар Ресей мен Украинадан әкелінді. Жергілікті жұмысшылар мамандығы жоқ деп есептелінді. Бұл туралы қазақ зиялыларының бірі Смағұл Садуақасов Қазақстан отар болып келді және солай болып қалды деп күйінішпен атап көрсетті. Оқушылар, бейнематериалымызды көріп аяқтадық. Ал енді қысқаша конспектті оқыңыздар. Оқушылар, қысқаша конспектімізді оқып болсақ, дәптеріңізге керекті жерлерін жазып алайық. Жазамыз. 1925 жылы желтоқсанда БКБ-ның 14-ші съезінде индустрияландыруды бастау туралы шешім қабылданды. Ары қарай индустрияландырудың қажеттілігі. Өнеркәсіптік өндірістің өсуін қамтамасыз ету үшін жаңа заманғы кәсіпорынды құру. Елдің экономикалық әлеуетін тиімді орналастыру мәселесін шешу. КСРО мен өнеркәсібі жоғарғы дамыған
елдердің арасында әскери қақтығыс бола қалған жағдайда қарсы тұру мүмкіндігін арттыру. Ал енді оқушылар тірек сөздерге тоқталайық. Осы тірек сөздерді де дәптерімізге жазып аламыз. Инсталландыру, түркісіп, урбаландалу. Ары қарай жалғастырамыз. Қысқаша конспегімізді оқимыз. Қысқаша конспегімізді оқып болсақ, дәптерімізге керекті жерлерін жазып аламыз. Яғни индустрияландырудың жағымды жақтары және жағымсыз жақтары болды. Соны дәптерімізге жазып алайық. Жағымды жақтары: бірінші, урбандалу процесі жүрді. Екінші, халық саны көбейді. Үшінші, жұмысшы табы құрамында қазақтардың үлес салмағы артты. Төртінші, дамыған орталықтағы аудандар ұлт аймақтарын қамқорлыққа алып көмек көрсетті. Бесінші, социалистік жарыс өрісті. Келесі, яғни жағымсыз жақтары немесе келеңсіз жақтары дәптерімізге жазып аламыз. Бірінші, халық шаруашылығы әкімшіл, әміршіл басқару әдістерімен басқарылды. Екінші, халық дәстүрі бұзылды. Үшінші, лагерлер жүйесі пайда болды. Төртінші, Қазақстан Ресейдің шикізат өндіруші көзіне айналды. Бесінші, мамандар сырттан келді. Алтыншы, социалистік жарыстарда салтанатшылдық, пайыз қуалаушылық пайда болды. Оқушылар, ойлайсыздар, керекті жерлерді жазып болдыңыздар. Ары қарай тұлғалармен танысам. Тұрар Рысқұлов. Оқушылар, тұлғалармен танысып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма: жаңа экономикалық саясат пен индустрияландыру саясатын салыстырыңыздар. Яғни сіздер таңдайсыздар ЖЭС немесе индустрияландыру. Бірінші тапсырмамызды орындап болсақ, екінші тапсырмамызды орындайық.
Екінші тапсырма: керекті сөздерді пайдаланып, бос тұрған орындарға қою керексіздер мағынасына сәйкес. Егер сіздер және бейне материалды мұқият көрсеңіздер, конспектті дұрыстап оқысаңыздар, міндетті түрде осы тапсырманы орындай аласыздар. Оқушылар, егер сіздер тапсырмаларды орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.